Еліміздегі демографиялық ахуалдың жақсаруы егіз балалардың өмірге көптеп келуімен байланысты. Жыл басынан бері Павлодарда 30 егіз бала дүниеге келді. Егіздердің құпиясы жайлы тілшіміз Қарлығаш Қасиетова баяндайды. Андрей мен Владимирді көбі айыра бермейді. Егіздердің түрі де айналысатын кәсібі де бірдей. Жастайынан техникаға құмар бозбалалар бір мамандықты таңдаған. Бірақ ұлттық тестілеуден өткенде өмірдегі ұқсастықтың көмегі тимепті. Біз екеумізде бір мамандықты жылу энергетикасын таңдағанбыз, бірақ ұлттық бірыңғай тестілеуде алған балдың ретіне қарай мен сәл жоғары көрсеткішпен жылу энергетика. Ол бірнеше балы жетпей металлург факультетіне түсті. Олардың екеуде автошабандоздықпен әуестенеді. Қазір жаңа жарысқа дайындалып жатыр. Егіздер әсіресе емтихан тапсырғанда табиғаттың өзі сыйлаған мүмкіндігін қалт жібермейді. В школе такого не было. Мектепте бір-біріміз үшін емтихан тапсырып көрмеппіз. Өйткені бізді бәрі білетін. Ал университет қабырғасында болды ондай сәттер. Сол пәнді жақсы меңгергеніміз тапсыра беретінбіз. Ағайынды Құрбанбаевтарда егіз болудың пайдасын көріп келеді. Әсіресе әскердегі қызмет барысында бір-бірін алмастырып, қажет болса қателігін мойнына алып жатады екен. Оңтүстік Қазақстан облысынан келген Ерлан мен Нұрланның таңдауы да егіз қыздарға түскен. Олар да әскерге Айгүл Нұргүл есімді егіз бойжеткен шығарып салыпты. Біріміз сеземіз қалада былай-былай жүргенде, бір ауырпаған кезінде мен ауырдым, Нұрлан Нұрсын, кейін мен дайындалып тұрам ауруға. Ол болады, ол егіздер сондай. Осы жерде, осы әскерде жүргенде де бір не қателік жасақ қосақ, мен жасақ қосым, кейін мынау істейді. Қалалық перзентханада қазір егіз нәресте көрген екі ана жатыр. Айгерім Шарыпованың қуанышында шек жоқ. Екінші көтерген құрсағының егіз болатынын естігенде сенер сенбесін білмепті. Бүкіл әулетімен күткен сәт туды. Айы күні толып дүниеге егіз қыз бала келді. Екеудері тап тәтті менің қыздарым. Бәрізі тілейтім сонда екі қыз болсын деп туа берсін солай двойнялар. Жыл басынан бері Ертіс өңірінде 30 егіз жұп дүниеге келген. Дәрігерлер мұндай жағдай 20-30 жылда қайталанып отыратынын айтады. Егіздік тұқым қуалайтын қасиет, бірақ оларды аман сақтап қалуда медицина қызметкерлерінің еңбегі өлшеусіз. Қарлығаш Қасиетова, Арман Якубов, Алексей Миницкий, Павлодар.